14 жасқа толған балаларға арналған. Тарихты тап басып тануда археологияны маңыз зор. Қысқасы, археология арғы бергі тарихтың тамыршысы. Алайда осы ғылымның даму динамикасы қандай? Біз бүгін осы тақырып төңірегінде ой өрбітеміз. Ассаламу алейкум, арда жұрт. Аймақ айнасында ақиқат алана. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың спикерлерімен таныс болыңыздар. Көзейбаев Сапар Мырза, Қызылорда облысы тарихи өлкетану музейінің директоры. Білялов Сидал Мырза, Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінің археология және этнография ғылыми орталығының ғылыми қызметкері. Садық Ғалымжан Мырза, Қызылорда облыстық тарихи және мәдени ескерткіштерді қорғау жөніндегі мемлекеттік мекемесінің бөлім басшысы. Және де Сұлтанжанов Жетеспей Мырза, Қорқыт Ата университетінің археология және этнография ғылыми орталығының ғылыми қызметкері. Құрметті спикерлер, бағдарламамызға қош келдіңіздер. Жалпы осы археология саласында көптеген жұмыстар жасалуда, зерттеулер дегенмен де әлде де айтылу керек, шешілу керек алға қойған мақсаттар бар. Жалпы қазіргі таңда археологияның аяқ алысы қандай? Саланың дамуына тұсау болып отырған қандай да бір тұстар бар ма? Қалай ойлайсыздар? Жалпы археология ғылымы соңғы 20 жылға жуық уақыттан бері қарқынды дамып келе жатыр Қазақстанда. Оның ішінде біздің Қызылорда облысының территориясында соңғы 10 жылдан бері облыс тарапынан қолдау көрсетіліп, сонымен бірге білім және ғылым министрлігі тарапынан бөлінетін гранттық жобаларды жеңіп алып, сол бағытта жұмыстар жүргізіп жатыр негізінен. Жалпы Қазақстан бойынша айтатын болсақ, археология ғылымының қазір осыдан 20 жыл бұрынғы, 30 жыл бұрынғы мен салыстырғанда әлдеқайда алға қадамдап алға өтіп кеттік біраз. Бұған бірден бір себеп археология саласында халықаралық ғылыми жобалардың орындалуы. Археология саласы тек қана бұрынғы қарабайыр жаңағы қазба жұмысымен алынған табылған материалдарды бір бірімен салыстырумен ғана емес, сонымен бірге қазір археология ғылымында түрлі пәндердің, яғни ең бастысы жаратылыстану пәндерінің әдістерін толықтай пайдалану археология саласында осы жаратылыстану әдістерінің әдістері археологияны біршама алға ілгері жылжытты. Бұл біріншіден ескерткіштерді хронологиялауға, яғни оның мерзімдеуін анықтауға, мысалға кез келген ескерткіштен табылатын көптеген малжанның сүйектері табылады. Олардың пародаларын, яғни түрлерін анықтауда, сондай сияқты мәселелерде көптеген көмегін тигізеді. Сидал Мырза, соңғы 10 жылмен салыстырғанда қазіргі зерттеулер, қазіргі табылып жатқан мынау көптеген көне дүниелер салыстырмалы түрде көбейді ме? Тереңірек біз түстік па қазіргі мына тарихты ашуда? Жалпы археология саласы саннан гөрі сапаға жұмыс істейтін ғылым болғандықтан оның саны емес, қазір табылған материалдардың сапасы біршама ілгерілетік. Себебі алған материалдарды жаңа айттым ғой, жаратылыстану әдістерімен өңдеу жолға қойылды. Сол себепті оның санынан гөрі біз алынған материалдың сапасына көбірек көңіл бөлеміз. Рахмет. Ғалымжан Мырза, жалпы ескерткіштердің зерттелуінің, қазба жұмыстарының жүргізіліп жатқанын қазір жаңа айтып жатыр. Дамыды, көбірек қазір жасалып жатыр. Алайда олардың қорғалу мәселесі бар. Жай ғана мына Ресей Федерациясының өзінде ескерткіштерге қатысты қатал заң бар екенін білесіз. Біздің еліміздегі заңның қаталдығы, жалпы сақталудағы, қорғаудағы мәселелерде өзгерістер бар ма қазіргі таңда? Иә. Өздеріңіз білесіздер, бізде тарихи мәдени мұраларды қорғау және пайдалану туралы Қазақстан Республикасының заңы жұмыс істейді. Бұл ең алғаш рет 1992 жылы қабылданған заң болатын. Содан бері бұл заң ешқандай өзгеріске ұшырамай сол баяғы қалпында жұмыс істеп келе жатқан. 2019 жылы 26 желтоқсанда бұл заңның жаңа редакцияда қабылданды. Содан бері археология саласы дамып келе жатқаннан кейін, археология қазба жұмыстарының қарқыны өсіп кеткеннен кейін бұл салаға талап та күшейіп келе жатыр. Біз осы заңда, осы заңның бізде осы археологияға арнайы баптар қаралған. Ол заң бойынша сонымен қатар осы Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрінің бұйрығымен археологиялық жұмыстардың жүргізу шарттары мен тәртібі бекітілген болатын. Қазір қазба жұмыстарының барлығы осы заңмен, жаңағы осы ережеге байланысты жүргізіледі. Яғни
әрбір қазба жұмыстары тікелей мынау жергілікті атқарушы мен уәкілетті органның тікелей бақылауымен жүргізіледі. Бұл жердегі ең басты талап барлық қазба жұмыстары арнайы уәкілетті орган бекіткен археология жұмыстарының жоспарына сәйкес жүргізіледі. Оған байланысты бір жыл бұрын кез келген лицензиясы бар тұлға, жаңа қазба жұмыстары жүргізетін тұлға, бір жыл бұрын уәкілетті орган және мәдениет және спорт министрлігіне археология жұмыстарды жүргізу туралы келесі жылға өз жоспарларын ұсынады. Яғни бұл дегеніміз барлық өңірлердегі қазба жұмыстарын қатаң бақылауда ұстау болып табылады. Және әрбір қазба жұмыстары басталған 10 күн бұрын бұл мәдениет министрлігі және біздің жергілікті әкімдікке әрбір қазба жұмыстары туралы хабарланады. Биыл жаңа айтып жатқан соңғы қабылданған заң бойынша бұрын айтылып жүрген проблемалар, қорғау мәселесі, жалпы соны зерттеудегі көптеген кездесетін кедергілер соның барлығы жойылады деп ойлайсыз ба? Әрине ойлаймыз, өйткені баяғы заңда бұл археология туралы талаптар тек бір-екі ауыз сөзбен ғана айтылған болатын. Ал бұл заңда арнайы үлкен көлемдегі бап қаралған. Бұл жерде тек археология қазба жұмыстары тәртібі де көрсетілмеген, сонымен қатар мынау облыс тарихи өлкетану Қазақстан музейіне өткізетін жәдігерлердің тәртіптері де осы заңда толық көрсетілген. Яғни бұл жерде мәдениет министрлігі жағында осы әрбір қазба жұмыстары жүргізілгеннен кейін табылған жәдігерлер арнайы сараптамалық комиссия сараптамасына өтеді. Сонымен қатар кәдімгі археология қазба жұмыстарын жүргізуден бөлек ғылыми есептің қалай дайындалатыны жөніндегі бүкіл талаптар осы заңда қаралған. Сонымен қатар заң бойынша қазба жұмыстарын тек осы мәдениет министрлігі тарапынан берілген арнайы лицензия тұлғалар ғана жүргізеді. Жалпы мынау ескерткіштердің археологиялық қорғау аймағы қалай анықталады? Бізде осы Қазақстан Республикасы осы заңда арнайы тарих және мәдениет ескерткіштерін қорғау және құрылыс салуды реттеу және қорғалатын табиғи ландшафт аймақтарын белгілеу туралы арнайы бап бар. Және осыған байланысты арнайы премьер-министр Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрінің арнайы бұйрығы да бар. Осыған сәйкес бізде Қазақстанда ескерткіштердің өз бөлінісі бар. Яғни археологиялық, сәулет және қала құрылысы, киелі және монументалды деп бөлінеді өз ескерткіштер. Соған байланысты осы жаңа сәулет ескерткіштерінің өзінің арнайы қорғау аймақтарының өзінің шекараларын айқындалған бұл заңда. Яғни әрбір сәулет ескерткішінің биіктігіне байланысты қорғау аймағы бекітіледі. Ал археологиялық ескерткіште бұл мәдени қабатының шеткі әрбір археологиялық ескерткіштің шет территориясы болады өзінің мәдени қабатының. Содан бастап 40 метр көлемде қорғау аймағы бекітіледі. Сондай көлемде қорғалатын құрылыс салуды реттеу және қорғалатын табиғат ландшафт аймақтары белгіленеді. Бұл арнайы Қызылорда облысының әкімдігімен қаулысымен бекітіледі. Рахмет. Жетіспей мырза, жалпы сіз археологсыз, ғалымсыз. Салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, әлемдік деңгейде біздің археология саласы, жалпы мынау мәдени тарихи құндылықтарымызды зерттеу саласы қандай деңгейде? Біз белгілі бір деңгейде расымен де көптеген дүниелерімізді тауып, соны дәлелдеп, көрсетіп енгізіп жатырмыз ба қажетті құжаттарды? Бұл қазіргі уақытта айтатын болсақ, тәуелсіздігіміз алғаннан кейінгі 20 жылдан, қазір бүгін 30 жыл болып отыр, сол археология саласында біршама жетістікке жеттік. Оған айтатын болсақ, бірінші кадр дайындау мәселесі, университетте кадрлар жыл бойынша дайындалып, олар қазір магистр және докторантура білім алып, ғылым докторлары болып жатыр. Бұл яғни біздің ғылыми потенциалымызды жоғарылатып жатыр. Бұрын археология бағытында шағын ғана ғалымдар жұмыс жасайтын болса, қазір олардың саны артып, яғни ғалымдардың саны көбейіп жатыр. Бұл өз тиісінше ғылымның әрі қарай зерттеуіне көмегін беруде. Сонымен қатар деңгейге жеттік делік. Жаңа айтылып өткендей, археология тек қазбаны жүргізіп, материалды алу, оны талдау ғана емес, сонымен қатар қазір оған пәнаралық зерттеулерді қосу. Яғни соңғы жаңалықтардың бірі Жанкент қаласында зерттеулерде мына Жанкенттің цитадель бөлігі деп айтамыз, яғни басшысы отырған бөлігінде мысықтың сүйегі табылған. Бұрындары ол тек мысықтың сүйегі табылғандығы туралы айтылатын болса, қазір оған жаратылыстану ғылымдарының әдістерін пайдалана отырып, ол мысықтың қай уақытта өмір сүргенін, оның аяғы сынғанын, немен тамақтанғанын және ол жабай мысық әлде үй мысығы болғандығы туралы дәлелденді. Сол зерттеулер бойынша қазір мысықты алатын болсақ, ол бізде қазіргі уақытта көшпелілерде пікір қалыптасқан, көшпелілер мысық асырамайды. Яғни олар әр уақытта көшіп жүргендіктен ит, сонымен қатар малдарды ғана асырайтын болған, ал мысық бұл көбіне отырықшы халықтардың асырайтын жануары болғанда, ал біздің Жанкенттің басында бұл яғни отырықшы мәдениеттің пайда болғандығын да көрсетіп отыр. Яғни ол мысық сол жерде өмір сүрген, ол оған арнайы қараған, оның аяғы сынып қалып, оның аяғын қайтадан орнына келтіріп, оны баптаған.
Бұл зерттеулер тек мысқаға байланысты емес, сонымен қатар басқа да жәдігерлер. Ол жерден табылып жатқан шыны ыдыстар болсын, ол жерден табылып жатқан тұрмыстық заттар, қару-жарақтар болсын, осындай жұмыстар әр салада дамып, оған химиялық, физикалық, яғни жаратылыстану бағыттарында зерттеулер жүргізіліп, жаңа жаңалықтар көптеп ашылуда. Әлемдік деңгейде салыстырумен біздің Қазақстанның археология саласы қандай деңгейде? Әлемдік деңгеймен салыстыратын болсақ, әрине төмен. Оған төмен дейтін себебіміз, бұл жерде әлемдік деңгей мен технологияның да дамуы әсер етеді. Яғни әлемдік деңгейдегі технологияның жоғары болғандықтан, бізде сол технологияларды енді пайдаланып келе жатқандықтан, олардың әрине бізден 10 жылға алда болуы мүмкін. Бірақ дегенмен біздер қарыштап ол жаққа қарай бағытталып келе жатырмыз. Яғни біздің де сол деңгейлерде жүргізіп жатқан зерттеулерді өзіміздің археология ғылымына тарту арқылы, сол ғалымдармен бірлесу арқылы, өзіміздің мамандарымызды сол жаққа оқытып, мамандарды алып келіп, бірігіп жүргізу арқылы біз сол жаққа қарай бағытталып жатырмыз. Сидалымызда, бізге не жетіспейді? Осы археология саласын біздің көне жәдігерлерімізді, тарихымызды тағы да көбірек ашу үшін, тереңірек зерттеу үшін. Сұрағыңыз орынды, енді не жетпейтін болғаны ғылым саласында жалпы гуманитарлық, әсіресе гуманитарлық ғылым саласына мемлекет тарапынан бөлінетін қамқорлық өте жоғары деңгейде қазіргі таңда. Бірақ соның өзі әлі күнге дейін жеткіліксіз. Мысалға кез келген археологиялық ескерткіштерге қазба жүргізу үшін енді қазіргі әлемдік деңгейде валюта доллармен айтамыз ғой, енді мысалға 20 мың доллар көлемінде ақша бөлінеді бір ескерткішті қазба жұмыстарын жүргізуге, тағысын тағы. Енді әнне сумма 20 мың доллар деп айтады. Ал ол жерде толық қанды анализдермен жаңағы жаратылыстану ғылымдарының әдістерін пайдаланып, одан бергі жақты жаңағы айтып өттік, кейінгі технологияларды пайдаланып, яғни дрондар, ал олардың картографиясын толықтай түсіруге тағысындағы сондай бағыттарға бұл ақшаны 5 есе жоғары көбірек беру керек, бөліну керек. Ең бірінші кезекте қаржыландыру мәселесі толықтай шешілсе, жоғары деңгейде нәтижелер көрсетілер еді. Бізде қаржыландыру мәселесі шешіліп, мемлекет тарапынан қаржы бөлінсе, зерттейтін ғалымдар бар. Әрине. Шетелден оқып келген, дайындалған. Рахмет. Сапар мырза, мынау енді Қызылорда облыстық тарихи өлкетану мұражайын қорында қанша экспонат бар? Осы енді ғалымдар зерттейді, әкеледі, сіздерге қояды. Солар классификацияға бөліне ме бағыттары бойынша? Жалпы қаншасын сіздер қойып халыққа көрсетесіздер? Қалай насихаттайсыздар осы тарихи дүниелерді? Енді жалпы музейлер, соның ішінде бізден Қызылорда облысы тарихи өлкетану музейі, жалпы негізгі мәні осы музейдің бұл тарихи мәдени мұраларымызды көпшілікке таныстыру. Негізгі мақсаты, қызметтері сол музей қорындағы жәдігерлерімізді бірінші жүйелеп, зерттеп, ғылыми негіздемесін беріп, соны насихаттау жұмыстарын, ары қарай жұмыстарын жүргізу. Енді насихаттау жұмыстары әртүрлі бағытта жүргізіледі. Оның мысалы экспозицияға қою арқылы, тақырыптық көрмелер жасау арқылы, неке және де басқа да мысалға жұмыстар бар, мысалға да көрмелер деп айтылады, тақырыптық. Неке солар арқылы насихаттап көрсетіп, онлайн форматта да қазір мысалға жүргізіп жатырмыз. Насихаттау жұмыстарына келетін болсақ. А жалпы музей көлемінде, музейдің қорында, негізгі музейдің негізгі құндылығы ол қорда. Қор қазіргі таңда мысалы облыстық музейдің өзінде қорында қазіргі таңда 145 мыңнан астам бізде құнды жәдігерлеріміз қорымызда сақтаулы. Енді олардың барлығын классификацияға бөлетін болсақ, ол жердің барлығында мысалға ең бірінші жаңа айтып отқан археологиялық. Археологияның өзін былай ішке бөлетін болсақ, оның керамикасы бар, қымбат металдардан жасалғандарымыз бар, мыстан жасалғандар бөлініп кете береді. Одан кейін этнография сол сияқты жаңа бөлінуге келетін болған кезде классификация. Оның өзінде де жаңа теріден жасалынатын этнографиялық заттарымыз бар, тоқыма бұйымдарымыз бар, ағаштан жасалғандарымыз бар, темірден жасалғандарымыз бар. Түрлі құнды металдардан жасалған заттарымыз, мынаки этнографиялық бұйымдар. Мынаки жаңа жүйелік келетін болсақ, архивтік құжаттар мысалға да құнды, сирек кездесетін кітаптар, қолжазбалар, мынаки осылардың бәрі жаңа айтып отқан классификация деп отқанымыз осы. Оларды классификациядан тағы да әрі қарай өзіміз жіктеп алып кете береміз. Мінекей осындай сол қор бөлімі, сонда сол арнайы сол мамандарымыз бар бізде. Сақтап отқан, оны жүйелеуге келтіріп отқан, қорғап отқан өзіміз арнайы мамандарымыз сонда отырып жұмыс жасап жатыр. Халықтың қызығушылығы қаншалықты? Мұражайға келіп, танысып, немесе сол мұражайдағы жәдігерлерді жаңағы мынау міне ғалымдарымыздың тапқан көптеген тарихи дүниелерді халыққа көрсетуде, оны бір ішкі туризмді дамыту үшін пайдалануда қандай жұмыстар атқарылды? Дұрыс орында. Өткенде енді музейдің экспозиция әр уақытта оны
тақырыптық жоспарға сәйкес ауыстырып тұру керек, қызығушылық арттыру керек. Мысалға, бір музейдің экспозициясында 3 жыл, 4 жыл тұрса, уже халық оны барып көреді, қайтадан көрген дүниесін қайтадан қайталып көргісі келмейді. Ол сол үшін жаңа айтып отқан қазба жұмыстары, этнографиялық экспедициялар, құнды жәдігерлер деген сияқты мысалға соларды жинақтау арқылы біз сол экспозицияға қайта қойып, тақырыптық көрмелерді жасап, қайта халықтың қызығушылығын арттырамыз. Ол үшін бізде мынандай жобалар жүріп жатыр, қазір айта кетуіміз керек. Мысалға, этнографиялық экспедиция жүргіздік, мысалға, этнографиялық экспедиция. Бізде ұмыт қалған заттарымыз бар, қазақта пайдаланған. Мысалға, жаңағы балдардың, мысалға, тұсауын кескенде пайдаланатын әшекей бұйымдар, түрлі металдан жасалған. Болмаса, музыкалық аспаптарға келетін болса, қос сазды домбыра, қос бетті домбыра дейді. Оның кейінге келетін болса, мысалға, түрлі жаңағы әйел қыздардың келіншектерде пайдаланатын дүниелері, бұйымдары, шаш қап дейді. Неке осылардың барлығын біз зерттеп қарап, музей қорында жоқ, жалпы жоқ болып баратқан дүниелерді көшірмесін жасату арқылы халыққа көрсетіп отырық. Неке соның қызығушылығы қазір өте жақсы, көрсетіп отырық, көрмеге қойдық, экспозицияға қойып арқылы мысалға көпшіліктің назарын аудартып жатырмыз. Неке осындай жұмыстар жүріп жатыр. Ендігі бір тағы да құнды жәдігер деген бір үлкен біздің жобамыз осы былтырдан бастап қолға алдық, өте қазір таңда өте керемет өзінің нәтижесін беріп жатыр. Өткені әлде де сол елдің халықтың қолында ата бабасы тұтынған дүниелер қолда тұр, бірақ олар әлі жарыққа шыққан жоқ. Біз соларды көрсетіп зерттеп қарап насихаттап, мысалға Қалжан Ахун бабамыздың қазіргі дүниелер кітаптары музей қорына алып соны көрсетіп, одан кейін ғана Бұқарбай батырдың мөрі мысалға, оның өзі қандай керемет, сол мөрдің көшірмесін жасатып қолда тұрған дүниелердің ұрпақтарында тұр, соларды музейге қойдық кешегі былтыр биылғы жұмысымыздың өзі. Ерсен Бейбеттің мөрін жасаттық, Марал бабамыздың мөрін жасаттық мысалға, солардың бәрін биыл жасап, дәл сол қалыпта сақтап, қазір музейдің экспозициясына қойып, сондай үлкен жобаларымызды жасап жатырмыз. Енді жалған сөзімді айттым, ішкі туризмді дамыту мәселесі. Енді біздің аймағымызда міне сіздер ғалым кісілер біледі, зерттеп жатсыздар, көптеген енді Ұлы Жібек жолының бойында орналасқанбыз. Тарихи дүниелер өте көп. Бірнеше астананың осы жерде орналасқан жері. Соларды зерттеуде, жалпы ішкі туризмді дамытуда, енді мұражай жаңағы жұмыстар айтып жатсыз. Тағы да қандай жұмыстар жасау керек сіздердің ойларыңызша? Ішкі туризмді дамыту үшін. Ішкі туризмді дамыту, ең бірінші бізде мақсат өзіміздің ішкі туризмімізді дамытуымыз керек. Ол үшін біздің өзіміздің халықтарды, мына жас ұрпақтарды келіп жатқан неке осыларды көрсетіп, бірінші біздің қандай мәдениетіміз, қандай жоғары дәрежеде болғанымыз. Оның көненің көзімен зерттеп жатқан жаңа Сейдалап, археологтарымыз, кемежет есімділеріміз қазіргі таңда соларды зерттеп, қарап, анықтап, бізге жасап беріп жатыр, көрсетіп жатыр. А бізді сол қалалар, орта ғасырлық жаңа айтып жатқан Сығанақ қаласы мысалы, Қазақ хандығының астанасы болған жер 14-15 ғасырдағы, неке Жанкент қаласы оғыздардың астанасы болған, үлкен мына Шерграбат қандай керемет, жетасар мәдениеті, неке соларды біз қазіргі таңда ішкі туризм дамыту бағытында Сакаралда тур деген үлкен жоба жасап, қазір 3-4 жыл болды сол бағытта жұмыс жасап жатырмыз. Көп қызығушылық танытады. Мына үлкен орта ғасырлық қалалар мен сосын көне жәдігерлеріміз, ескерткіштеріміз бар, соларды арқылы танытып, ішкі туризмге бағытта да көп жұмыстар жасалып жатыр. Қосып жіберсем бола ма? Жалпы ішкі туризм дамыту бағытында біз 2019 жылы кәсіпкерлік және туризм басқармасымен бірлесіп, мәдениет басқармасымен бірлесіп, туристік маршруттардың жаңа сопақтарын, жаңа реестрін бекіткен болатынбыз қосымша. Сол бойынша енді алдыңғы реестрде бұл ескерткіштер саны аз болатын. Қазір осы жалпы ескерткіштерге арналған, оның ішінде 12 бағыт қамтылған жаңа реестрде. Туристік, соның ішінде 41 қазір ескерткішті қамтып отырмыз негізгі туристер баратын. Себебі мынау туристік облыс бойынша, облыс бойынша турфирмалар негізгі турфирмалар аппаратының объектілер болып саналады. Сонымен қатар Қазақстан Республика мәдениет және спорт министрі мен Қызылорда облысының әкімдігімен бірлескен осы тарихи мәдени мұрасын сақтау бағытында арнайы жол картасы бекітілген болатын. Сол жол картасы бойынша министрлікпен бірлесіп қазір мынау Сығанақ, Жанкент және Алтынасар қалашығында қайта жаңғырту жұмыстары жүргізіліп келе жатыр. Бұл жұмыс 2018 жылдан басталды. Қазіргі уақытта мына Сығанақ қалашығында бұл жұмыстар қарқынды түрде жүргізіліп жатыр деп айтуға болады. Себебі қазір Сығанақтың шығыс қақпасын және ол жердегі ашылған кесенелерді қалпына келтіру, қайта жаңғырту жұмыстары жүргізілгенмен қатар археологиялық қазба жұмыстарының консервациялық жұмыстары да қолға алынып жатыр. Бұл ашық аспан астындағы мұражайға айналады деген сөз алда бағытта. Бұл бағытта жұмыстар жаңа ішкі туризмді дамытады деген ойдамыз. Жалпы Қызылорда облысында қанша ескерткіш бар? Қазіргі уақытта мемлекет қорғауына алынған жалпы 545 ескерткіш бар. Оның өзінің бөлінісі бар.
30 ескерткіш республикалық маңызы бар ескерткіш болса, 257 ескерткіш жергілікті маңызы бар тарихи ескерткіштер болып табылады. Ал 258 нысанымыз біздің қазір тарихи мәдени мұра объектілерін алдын ала тізімінде тұр. Жаңа мынау кейбір ескерткіштерге жақындасақ, қасыңызда QR код тұрады. Сандық форматқа өткізіп, сол ескерткіштің тарихын білетіндей. Сол жаңағы қорғауға алған ескерткіштердің барлығында орналастырылған ба, әлде ол кезең-кезеңмен ба? Жалпы 2018 жылы мынау жобалық кеңсе аясында біз осы тарихи мәдени мұраны сандық форматқа айналдыру, олар цифрландыру бағытында үлкен екі жобаны жүзеге асырдық. Бірінші жоба бұл жаңағы тарихи мәдени ескерткіштеріне QR код орнату жобасы болды 2018 жылы. Бұл жерде 150 ескерткіш ең басында қамтылды қаладағы. Бұл бағытта енді интернет желісі тартатын, біз өткен ескерткіштердің басым көпшілігі сыртта шалғай жерде орналасқан, ол жерде QR код тарту мүмкіндігі аздау. Сондықтан қазіргі таңда 150 ескерткіш бізде жаңа интернет мүмкіндігі бар жерлерге QR код тақтайшалар орнатылды. Бұл жағына жаңа телефон, смартфон арқылы жаңағы ескерткіш туралы толық мәлімет алуға болады. Сонымен қатар биылғы жылы 20 ескерткішке біз қойдық. Бұл жұмыстар алдағы 5 жылда осы 20 ескерткіштен біз қойып отырамыз деген жоспарымыз бар. Сонымен қатар екінші үлкен жобамыз жүзеге асырылды. Бұл тарихи мәдени нысандардың үшті форматта интерактивті картасы біз үлкен жоба асырдық бұл 2018 жылы. Бұл қазіргі 3D форматта интерактивті карта қазір қол жетінді. Арнайы сайт арқылы, біз мекемен сайт арқылы осы облыс көлеміндегі республикалық маңызы бар және маңызды археологиялық ескерткіштердің үшті форматтағы толық көрінісін арнайы сайт арқылы көруге болады. Бұл және қашықтан кез келген адам интернет мүмкіндігі болған жерден сайт арқылы бүкіл толық видео панорамный облет дейді, жаңағы құстың биіктегі ескерткіштердің видео түсірілімін, фото түсірілімдерін және 3D форматтағы несін көре алады. Жаңа енді 500-ден астам ескерткіш мемлекеттің қорғауын алды дедіңіз. Жалпы осы ескерткіштердің ішінде әлемдік деңгейде мойындалған, жаңа ЮНЕСКО-ның бір тізіміне кірген, бүкіл мысалы әлемнің кез келген жерінде тұрып Қазақстан осы ескерткішіне бір келе алатындай, сондай бір туризмдік дамытатындай бір бағыттар немесе мойындалған ескерткіштер бар ма бізде? Бізде қазіргі уақытта жалпы ЮНЕСКО тізіміне әзірге енген ескерткіш жоқ, бірақ қазіргі уақытта мәдениет және спорт министрлігі тарапынан Жібек жолы Ферғана Сырдария дәлізі номинациясы бойынша біздің осы Қазақстан бойынша жалпы 6 ескерткішті ЮНЕСКО тізіміне енгізу жұмыстары қазір қарқынды жүргізіліп жатыр. Бұл жерде бұл номинация бойынша жалпы 4 ел: Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан және Өзбекстан мемлекеті өз елдері бойынша ескерткіштерді кіргізіп жатыр. Бұл Қызылорда облысы бойынша қазір 3 ескерткіш осы номинация бойынша дайындалып жатыр. Бұл Жанкент, Сығанақ және Жетісай мәдениет ескерткіштер кешені бойынша ЮНЕСКО тізіміне енгізу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Рахмет. Сейдал мырза, жалпы қазіргі таңда қандай ғылыми жобамен айналысып жатырсыздар? Осы өңіріміздегі жаңа қалашықтар, соның ішінде табылып жатқан жәдігерлер, немесе соңғы 10 жылдағы осы әлемді мойындататындай, немесе бір тарихқа тереңірек түсетіндей бір құндылықтар табылды ма? Әрине, жалпы кез келген археологиялық жәдігер бұл мәдени мұраның бір бөлігі болып табылады. Мәдени мұра дегеніміз бұл кез келген қазіргі ұрпақпен біздің өткен ата бабаларымыздың арасындағы байланысты тұратын, көзге көрінбейтін жіп десе де болады. Мемлекеттік маңызы бар, сондай дәрежедегі құнды жәдігерлеріміз бар, мемлекеттік маңызы бар. Бұл бір жағынан енді археология ғылымы жалпы идеологиялық құрал болып табылады. Ол бір жағынан өзіміздің ата бабамыздың өсіп өнген топырағымыз көне замандардан бері үлкен мәдениеттің ошағы болғанын дәлелдейтін бірден бір ғылым саласы бұл археология, тарих екеуі. Жаңа сіздің сұрағыңызға келетін болсақ, жалпы соңғы 10 жылдан бері мына облыс төңірегінде, Қызылорда облыс төңірегінде біз 4-5 ескерткіштің орта ғасырлық ескерткіштерде қазба жұмыстарын жүргізіп келе жатыр. Біздің университетіміз Қорқыт атында атап айтқанда жаңа Жанкентті айтып өттік. Жанкент ең бірінші 2005 жылдан бері тұрақты қазба жүргізіп келе жатқан облысымыздағы бірден бір ескерткіш. Жалпы Жанкент ескерткіші бұл кеше мен бүгін ғана 15 жылдан бері қазба жұмысын жүргізді деп айтуға болмайды. Ең алғаш Қазақстан территориясында ең алғаш қазба жұмысы жүргізілген ескерткіштің бірі 1867 жылы Ресей империясы тарапынан арнайылап қаржы бөлдіріліп, арнайылап экспедиция жасақталып, қазба жұмыстары жүргізілген Петр Лерх деген кісі Жанкентте 6 апта үлкен экспедиция жүргізген. Міне сондықтан біздің облысымыздағы жаңа айтып өттік, Асанас қаласы орта ғасырлық 20-шы жылы қазба жұмыстарын жүргізді және жоғалу қаупі алдында тұрған Қармақшы ауданындағы Сортөбе ескерткіші. Қаржыландыру қалай болып жатыр қазір бағыттары? Жалпы Сортөбе ескерткішінде қаржыландыру соңғы 2 жылдан бері тоқтап қалды. Бұл мәселе 2000
17 жылдан 2020 жылдан 2020 жылға дейін қаржыландырып келген. Ол ескерткіш жылдан жылға дарияның суы шайып бара жатыр. Ескерткішті қазіргі күнде ескерткіштің 70-80% дарияның суы шайып кеткен. Енді оны сақтап қалуға бағытталған жұмыстар көп қаражат қажет етеді. Ол дарияны бұру керек, тағысын тағысын да сияқты жұмыстар. Ал ең бірінші басты мақсат оны толықтай қазып алып, жәдігерлерін толықтай алып, сызбасын сызып, құжаттау керек болып тұр қазіргі таңда. Яғни ғылыми айналымға енгізу керек. Және су астында қалу қаупі бар осындай ескерткіштерге өзіне жүргізетін шаралар бар. Сол шараларды алдын ала жүргізу міндет, сондай міндет тұр алдымызда. Бірақ соңғы бір жылдан бері қазір ол жұмыстар тоқтап тұр. Биылғы 2022 жылғы жұмыстарға облыстық бюджеттен, облыстық мәслихат тарапынан осы мәселеге көңіл бөледі деген сондай үмітіміз бар. Жанкент қалашығын аспан асты мұражайға айналдыру мәселесі қолға алынып, бірнеше рет осы бұқаралық ақпарат құралдарына көрсетіп жатыр. Сол жерде барлығын реттеді, келтірді. Қазір осы жұмыс қанша қай деңгейде? Халықтың күнделікті бүйтіп барып, туристердің баратындай, қызығатындай, соны көрсете алатын деңгейге жетті ме? Әрине, Жанкент қаласы бұл біздің ең бірінші жаңағы туристерді тартатын үлкен эталондық ескерткішіміз болып табылады. Кез келген ғылыми қазба жұмыстары соңғы мақсаты кез келген ғылыми жұмыстың археологиялық қазба жұмысының түпкі мақсаты аспан астында мұражай ретінде қалдыру болмаса оны толықтай жаңағы қайта қалпына келтірмегенмен тұмшалап келер ұрпаққа сақтап қалу қазып оны аспан астында қайтадан сол күйінше қалдырып кетуге болмайды себебі біздің өңіріміздің ескерткіштерінің мен айтайын 95% тіпті 100%-ке жуығы орта ғасырлық көне дәуір ескерткіштердің 95-100%-ға жуығы саздан жасалады, саз балшықтан жасалған кірпішпен. Яғни ол аспан астында қалдырып кетсе, жауын шашынның суымен бүлініп кетеді. Міне осы бағытта қазір кез келген археологиялық қазба жұмысына мына ескерткіштерді қорғау мекемесі тарапынан бізге сондай шарт қойылады, міндет қойылады. Кез келген қазба жұмысын, сол жылғы қазба жұмысын біткеннен кейін төбесін тұмшалап, жалпақ тілмен айтқанда навес, яғни ағаш тіреулермен темір жабындымен үстін жауып кетеміз. Қардың, жаңбырдың суынан қорғап тұратын. Ары қарай қазба жұмыстары жалғастырылмайтын немесе оны жаңағы аспан асты мұражайына дайындау мақсаты болатын болса, онда біз тұмшалап сол жерден алынған өзінің сазымен қайтадан ата бабаларымыздың жаңағы орысша айтқанда рецептімен лай дайындап, қамыс араластырып немесе күріштің топанын араластырып, сыртын сылап сол бұрынғы ата бабаларымыз қалай пайдаланған сол қалпына келтіруге тырысып жатырмыз. Жетеспей мырза, мынау Асанас қалашық туралы не айтасыз? Жаңа зерттеулер қандай бізге бір мағлұматтар берді? Тарихқа жазатындай. Асанас қалашығына үш қазба жұмысын салған болатынбыз. Оның яғни зерттеудің өзі кешенді түрі бар. Яғни оның кірер қақпасын зерттеу, ішкі құрылымын, яғни үйлердің орнын зерттеу және оның шахристан цитадель бөлігін зерттеу. Осы бағыттарда зерттеуім жүргізген кезімізде ең құнды жәдігерлердің бірі деп атауға болады. Яғни шахристан бөлігінен үйдің орнын аштық. Сол жерден хирургиялық ара мен қасық табылды. Бұл қазіргі уақытта бұл бағытта біз зерттеулерімізді жүргізіп жатырмыз. Ол экспонат ретінде қазір музейдің қорына өткізілді. Бірақ бұның бір қызығы, бұндай мәліметтер біздің Қазақстан территориясында басқа қалаларда кездеспеген. Сол енді біз қазір Орта Азия территориясында, Европа территориясында қандай мәліметтер кездеседі, қандай аналогтар бар, сол туралы зерттеу жүргізгенбіз. Сол бағытта қазіргі тәжірибе жүргізіп жатқан, операция жасайтын хирургтармен ақылдассақ, хирургтар айтады, бұндай құралдар дәл осындай көлемде қазірде де пайдаланылады. Яғни бұл ампутацияға арналған ара болуы мүмкін деген пікір бар. Енді бір қызығы, қазіргі уақытта біздерде осы бағытта зерттеуді жалғастыратын болсақ, біз тек бір мәліметтің арқасында бір мәліметке сүйене отырып, бұл жерде обсерватория немесе емхана болды деп айта алмаймыз, бірақ болашақта зерттеулерімізде осындай мәліметтер келетін болсақ, басқа да жәдігерлерді табатын болсақ, бұл біздің жаңа бір ашқан жаңалығымыз болып табылады. Яғни Алтын Орда кезеңінде Қызылорда облысының территориясында қаланың ішінде арнайы өзінің дәрігері, емшісі немесе дәрігерлік емханасы болған деп сондай пікірді айта аламыз. Рахмет. Жалпы осы археологтар дайындау барысында жалпы мұражай қызметкерлерін, ескерткіштерді қорғау мамандарын, тарихшылар енді сол саланы зерттейтін кадр дайындау мәселесінде қандай проблемалар бар бізде? Сол археология саласына келетін студенттердің біршама ғана студенттер келеді. Бұл қызығушылық танытпайтындай сала ма, әлде біз бұл жақта қолдау әлде де болса да жасау керек пе? Мысалы сіз кадрды қайдан аласыз сапарымызға? Әрине, бізде енді қазіргі таңда
үлкен оқу орны Қорқыт атындағы мына үлкен университет бар. Соның жанында осы археология және тарих факультеті бар. Неке сонан қазір біздің сонан сол студенттің шыққан жаңа түлектер қазір біздің осы музейімізде жұмыс жасап жатыр. Әрине енді біз жалпы енді музей болғаннан кейін оның ішінде тарихшылар да жұмыс жасау керек, оның ішінде этнографтар да жұмыс жасау керек. Жалпы үлкен сала ғой бұл, үлкен ғылым. Кадрлардың басым көпшілігі жергілікті жерден аласыз, а? Жергілікті жерден, әрине жергілікті жерден алады. Қазіргі таңда енді ол тіпті барлығы қазір толыққанды деп те айта алмаймын, өйткені ең бір не қылатынымыз таныстырушы мамандық, экскурсоводтар дейміз ғой. Соған біз енді үш тілді білсе тіпті жақсы болады. Бар, бірақ жақсы мамандарымыз бар. Бірақ тағы да мына үш тілді білу. Орысты жақсы, орысша тілін, ағылшын келіп отқан мен шетелдік туристерге арналған. Ол сондай маман бізге өте қажет енді. Енді ондай мынандай енді ондай мамандар да бар, бірақ енді жаңағы айтып отқан шамалы еңбек жалақы айлығы бізде сәл төмендеу. Енді олардың сұраныстары өте жоғары, бірақ енді алдағы уақытта олардың барлығы әйтеуір өзінің орнымен шешіледі деп ойлаймын. Енді мәдениетті қолдау, жаңағы мәдениет саласы қызметкерлерін қолдау мәселесі жыл сайын реформаларда президенттің жолдауларында айтылып жатады. Қазір соңғы 5 жылмен салыстырғанда қазіргі айлық жалақысы жоғарылаған ба? Өсім бар. Өткен енді құдай қаласа енді 22 жылдан бастап тағы да осы музей қызметкерлері 23%-ға өскелі отыр тағы да. 23%-ға осы еңбек жалақысы. Яғни әрине ол да үлкен, оның барлығы осы мәдениет саласы, жалпы музей саласын үлкен бір қолдау деп ойлаймыз. Біздің тарихымыздың терең екенін, тарихымыздың бай екенін және де біздің шыққан тегіміздің ертеректе екенін дәлелдеу үшін міндетті түрде ол тарихи жәдігерлерді дәлелдейді. Сондықтан сол жолда, сол жұмыста ғалымдарымызға қажырлы сондай бір еңбегіне сәттілік тілейміз. Біздің атқарушы биліктің өкілдеріне осы ғалымдарын тапқан жәдігерлерін көбірек халыққа көрсетіп, соны сақтауда, қорғауда, оны қайтадан рәсімдеуде, дұрыстауда жұмыстарыңыз табысты болсын. Келіп қатысқандарыңызға үлкен рахмет. Бұл Ақиқат алаңы. Қош сау болыңыздар.